Бүгінде бананды білмейтін жан жоқ. Күнделікті болмаса да пайдаланамыз. Бұл жағымды. Тәтті жеміс қана емес, денсаулыққа пайдасы да зор. Бананды сары қисық деп аударып. Бананның ежелден қазақша атауы бар. Оны мәуіз дейді. Ұлы Жібек жолы тартылған кезеңнен бері солай аталады. Сондықтан да бұдан кейін сары қисық емес, мәуіз деп тамаша атын атап жүрейік. Құрметті тыңдарман, тақырыпқа көшпес бұрын сіздерге маңызды нәрсені айтуды жөн көрдік. Біздің арнамыздан шығатын видеоларды әлі күнге дейін 58%-дан астам оқырман тіркелмей көреді екен. Әлі жазылмаған болсаңыздар, жазылып қоюларыңызды сұраймыз. Біздің еңбегімізді ескеру мақсатында тіркеліп қолдап кетіңіздер. Және де жаңа шыққан видеоны дер кезінде алу үшін қоңырау шаны басуды ұмытпаңыз. Алдын ала рахмет айтамыз. Банан туралы қызықты деректер. Банан көп адам сүйіп жейтін дәмді жеміс. Оның денсаулыққа пайдасы да мол. Назарларыңызға сол туралы қызықты деректерді ұсынамыз. Бананның сабағы кейде 10 метрге дейін жетеді, ал диаметрі 40 сантиметрге дейін. Әдетте бір сабағында 500 килограмм болатындай банан өседі. Зимбабвенің алғашқы президенті Канан банан болған. Банан тек сары түсті емес, қызыл түсті де болады. Жер бетінде қызыл, қара және алтын түстес банандар да бар. Өзге жемістерге қарағанда бананның құрамында В6 дәрумені көп. Бананды ең көп өндіретін мемлекеттер Үндістан мен Бразилия. Кептірілген бананның калориясы жаңа піскен бананға қарағанда 5 есе көп. Бір бананда 300 миллиграмм калий болады. Эстониялық Майт Лепик 3 минут ішінде 10 банан жеп, оны жылдамдыққа жеуден рекорд орнатқан. Ол бананды қабығымен бірге жеген. Латын тілінен аударғанда банан дана адамның жемісі деген мағынаны білдіреді. 100 грамм жемістің қуаты 90 кал құрайды екен. Құрамында 20% углевод, 16% қант. Мұнан өзге Е, С, В6 сияқты дәрумендерге бай. Және калий, магний, натрий сияқты микроэлементтер бар. Майдық құрамын таба алмайсыз. Банан талшықтары ағзаға тез сіңіп қорытылып кетеді. Егер сіздің қан қысымыңыз жоғары болса, күнделікті дастархан мәзіріне осы тропикалық жемісті енгізіңіз. Дәрігерлер күніне 2 рет банан жеген қан қысымын төмендетіп, инсульттің дамуына кедергі келтіреді дейді. Сондай ақ күніне тек банан ғана жесеңіз, артық салмақтан арылуға да болады. Оның негізгі 2 жолы бар. Біріншісі қатаңдай. 3-4 күнге есептелген 3 келідей салмақ тастауға мүмкіндігі бар. Ол үшін бір күнде 3 банан және 3 стакан майынан артылған сүт ішесіз. Егер күніне 5 рет тамақтануды әдетке айналдырсаңыз, осы көлемді 5-ке бөлуге болады. Егер сүт іше алмасаңыз, 1% майлылығы бар айран ішуге болады. Бұл тағамдарды талғамымызға қарай жеке-жеке болмаса араластырып тұтыну мүмкіндігі бар. Екіншісі өте қолайлы, бірақ тиімділігі төмендеу. Мұндай жағдайда 1 килограмм артық салмақтан арылуға болады. Ұзақтығы 3-7 күн. Күніне 1,5 келідей банан жей бересіз және қай кезде жегіңіз келсе сол кезде. Сусыныңыз көк шай болады. Құмшекердің орнына қалаған мөлшерде оны алмастыратын тәттіні тұтынған жөн. Сонда бір күнде тұтынылған тағам қуаты 1300 кал болады. Ескерту, банан құрамында белок өте аз мөлшерде болатындықтан 6-7 күн диета ұстаған жағдайда 2 жұмыртқа жеуге болады. Банан диетасының пайдасы. Бұл жемістің құрамында калий көп болғандықтан жүректің бұлшық етінің жұмысы жақсара түседі. Егер сіз ағзаңызды тазарту амалдарымен айналыссаңыз, онда осы диетаның пайдасын сезесіз. Калийде сондай-ақ тоқ ішекте және зәрді жүргізетін қасиеттер бар. Ағзаңыз керек емес шлак, токсиндерден арылып жатыр деп есептеңіз. Банан жеп жүрген күндері іші қатып қалу сияқты мәселе туындамайды. Ол ішектеріңізді тазартып береді. Бір жемістікке басымдық беретін мұндай диеталардың ішкі құрылыстардың жұмысын жақсаруына үлесі зор. Егер банан диетасынан кейін бірден өзіңіз сүйіп жейтін тағамдарға ашқарақтана қол салсаңыз, тастаған салмағыңызды сол сәтте тіпті артығымен қосып аласыз. Ал диетаның артықшылығы, алдымен ішекте қалып қойған тамақ қалдықтары кетеді. Бұл сіздің ағзаңыздағы зат алмасудың оң әсеріне келтіреді. Теріңіз жақсара түседі. Бірақ ертеңіне майлы және тәтті тағамдарды жеуді бастасаңыз, баяғы өз қалпыңызға бәз қалпына келесіз. Банан
калийге С және В6 дәрумендеріне және баса пайдалы заттарға бай деп жатырмыз. Банан талшығы жемістердің қанттың салыстырмалы жоғары мөлшерінен теңестіріледі. Бұл қанға түсетін қант мөлшерін шектейді. Күніне 2 банан жесеңіз, онда мынандай пайдаларды көресіз. 2 банан калийдің күнделікті тұтынылуына тең. Калий біздің денемізде бір қатар маңызды функцияларды орындайды. Калий қан қысымын, жүрек соғу жылдамдығын тұрақтандырады және инсулин секрециясын ынталандырады. Калий натриймен бірге біздің деніміздегі сұйықтықтың мөлшерін реттейді. Дені сау ересек адам үшін калийдің оңтайлы мөлшері тәулігіне 3500-4700 миллиграммды құрайды. Күніне 2 банан жеу одан бөлек қан қысымын ұстайды. Натрий мен калий арасындағы тепе-теңдіктің арқасында бүйрек ағзадағы сұйықтықтың мөлшерін реттеу арқылы қан қысымына әсер етеді. Өкінішке қарай біздің көпшілігімізде натрий мен калий жеткіліксіз, соның салдарынан қан қысымы көтеріледі. Және күніне 2 банан жеу арқылы қатерлі ісік ауруларын азайтуға болады. Бананның тағы бір артықшылығы олардың құрамында ең күшті антиоксиданттардың бірі С дәруменінің болуы. Антиоксиданттар қатерлі ісік ауруларын тудыратын бос радикалдардың мөлшерін азайтуға және аурудың пайда болу қаупін азайтады. Күніне 2 банан жеу жүрек жұмысын жақсартады. Зерттеулер көрсеткендей күніне кем дегенде 4069 миллиграмм калий тұтынатын адамдар басқаларға қарағанда жүректің ишемиялық ауруларымен аз ауырады екен. Бананның құрамында жүрекке пайдалы басқа да қоректік заттар көп. Бұл жүректің денсаулығын сақтауға көмектеседі. Және күніне 2 банан жеу оған қоса асқазан проблемаларын шешеді екен. Банан ас қорыту жүйесіне пайдалы. Себебі электролиттер тепе-теңдікті сақтауға көмектеседі, ал талшық ас қорыту жүйесі арқылы тағамның өтуін жеңілдетеді. Бананның құрамында пектин талшығы бар. Ол ас қорыту кезінде көмірсуларды тоқтатады және холестерин мен глюкозаның сіңуін азайтады. Бананды күнделікті жеп тұру адамның денсаулық жағдайын жақсартатыны анық. Десе де, оны шамадан тыс пайдаланудан аулақ болу керек. Себебі артық мөлшерде бананды тұтыну ішіңіздің желге толуына әкеліп соқтыруы мүмкін. Сонымен қатар көпшіліктің сүйікті жемісіне айналып үлгеріп кеткен бананың 5 ерекше пайдалы қасиетін атап өтуге болады. Банан әжімдермен күреседі. Бір бананың құрамында марганецтің тәуліктік нормасы 13% бар. Марганец ми және жүйке жүйесінің қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз етіп қана қоймай, терінің жағдайын жақсартады. Әжімдерден қорғайтын коллаген өндіреді. Екінші, банан ішек денсаулығы үшін қажет. Ғалымдар банандарда резистенттік крахмал бар екенін дәлелдеген. Крахмалдың өзі айтарлықтай пайдалы емес екені белгілі, бірақ резистенттік крахмал тоқ ішектің денсаулығын сақтау үшін маңызды болып табылатын қысқа тізбекті май қышқылдарын шығаруға көмектеседі. Үшінші, бұлшықеттің тартылуын болдырмайды. Өздеріңіз білетіндей бұлшықеттің тартылуы ағзадағы минералды заттардың тепе-теңдігі бұзылған кезде пайда болады. Осы орайда банандардың құрамында ағзадағы су, тұз балансын сақтауға көмектесетін маңызды электролиттер бар. Төртінші, бананның құрамындағы микроэлементтер денеден артық тұзды тез шығаруға көмектеседі. Артық тұздың жиналуы ісінуге, қысымның жоғарылауына, бас ауруына әкелуі мүмкін. Сонымен қатар калий су балансы мен сұйықтықтардың таралуына, жүрек пен бүйректің жұмысына қатысты қан қысымын қалыпқа келтіреді. Инсульт пен инфарктың қаупін азайтады. Бесінші пайдалы қасиеті артық салмақтан арылуға көмекші. Банандар калориялы болғанымен олар салмақты бақылауға, ұстауға көмектеседі. Себебі құрамында антиоксиданттар бар. Банандар ас қорытуды баяулатады және тоқтық сезімін тудырады. Бұл өз алдына артық тағам жеп қоюды болдырмайды. Десе де әбден пісіп жетілген банандарды көп мөлшерде жеуден аулақ болған жөн. Осымен видеоның соңына жеттік. Арнада денсаулыққа пайдалы көптеген видеолар бар. Ол үшін каналға жазылып, ішіндегі видеоларды ақтарыңыздар. Пайдалы дегендерді өзіңізге ұнағандарды көріңіз, туысқандарыңызға, таныстарыңызға таратыңыздар. Назарларыңызға рахмет.